Қайырлы күн, құрметті студенттер. Мен бүгін сіздерге Платон жүйесінде анықтама алу бойынша видео нұсқаулық көрсететін боламын. Ең алдымен Платон жүйесіне кіреміз. Және де осы астыңғы жағында осы меню арқылы кіріп ақпараттық қолдау бөліміне өтесіздер. Осы жерде екі менюдің ішінен услуги, яғни қызметтер бөліміне өтесіздер. Осы жерден қызметтер категориясын сіз таңдайтын боласыз. Сізге қажетті, яғни анықтамалар бөліміне өтесіз. Барлық студенттер үшін жалпы міндетті 7 анықтама берілген. Осы 7 анықтама сізге қайсысы қажет, соны өзіңіз таңдап өтінім бере аласыз. Қазір сіздерге біреуін көрсететін боламын. Қажетті анықтаманың біреуін таңдаймыз, яғни қосымша номер 2 анықтама алу қажет маған. Өтінім беру батырмасын басамыз. Бұл жерде сіздерге өзіңіздің барлық данныйларыңыз, яғни мәліметтеріңіз шығады. Бұл жерге міндетті түрде өздеріңіздің телефон номерлеріңізді енгізетін боласыздар. Келесі бөлім өтінім бойынша мәліметтер бөлігіне өтесіздер. Бұл жерде сізге өтінішті беру себептерінің тізімі, яғни қай облысқа, болмаса қай қалаға, ауданға сіздер өздеріңіз таңдайсыздар. Мысалға, маған Ақтөбе қаласына бойынша анықтама қажет. Мен Ақтөбе қаласын таңдайтын боламын. Және де өтінішті мәтін таныстым және толығымен келісемін деп сіздер міндетті түрде галочка басасыздар. Және сіз алатын құжаттың қазақша, орысша немесе ағылшынша қай тілде анықтама қажет, сіз міндетті түрде осы құжат тілін таңдау қажетсіз. Яғни екі тілде қажет болса, онда бірден екі тілді қатар таңдап кетуге болады. Келесі бөлім білім алушы ұсынатын құжаттар бөліміне өтесіздер. Бұл жерде сіздерге міндетті түрде төлқұжатыңызды, яғни PDF төлқұжатыңыздың суретін осы жерге міндетті түрде жүктейсіздер. Яғни сіз өзіңіздің құжатыңызды, жеке куәлігіңізді жүктеп болғаннан кейін бірден өтінім беру батырмасын басамыз. Егер өтінім бермей уақытша сақтап қою дейтін болады. Яғни өтінім беру батырмасын басқаннан кейін міндетті түрде өтінім беру автоматты түрде Платон жүйесіне кетеді. Сіздерге бірден берілген құжаттар бөліміне өтіп, осы жерден қосымшаны алуға болады. Яғни біз таңдаған қазақша және орысша нұсқасын таңдаған болатынбыз. Яғни қазақша нұсқасын жүктеу арқылы біз өз телефонымызға немесе компьютерімізге сақтап аламыз. Осы жерде көрсетілгендей номері 2 қосымша анықтамасын мен таңдап, яғни шығарып алған болатынмын. Міне қысқаша ғана сіздердің анықтама алу бойынша видео нұсқаулық. Назарларыңызға рахмет.